Қайырлы күн достар, қалайсыздар? Бүгінгі сіздермен айтылатын тақырып күйзеліс жайында. Ең алдымен видеоны соңына дейін көру үшін каналыма тіркеліңіз. Күйзеліс бұл қоршаған ортаның жағымсыз өзгерістеріне жауап ретінде организмнің ерекшеленбеген қорғаушы реакциясы. Ал сыртқы бейнесі бойынша немқұрайлылық, салғырттық танытып, ештеңеге зауқы болмау белгілері көріне бастайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 300 миллионнан астам адам депрессиямен, яғни аталмыш күйзеліспен өмір сүреді екен. Сонда қандай жағдайда адам күйзеліске ұшырайды? Әрине, әр адамның күйзеліске ұшырау себебі әртүрлі факторларға байланысты. Оған отбасындағы жағдай, жақынын жоғалту, жұмысынан айырылу, күнделікті қайталанатын күйбең тіршіліктен шаршау және тағы да басқа жағдайларға байланысты болуы мүмкін. Аталған жағдайлар бір істі жасауға деген құлшыныс төмендетіп, эмоционалды күйзеліске әкеліп соқтыруы мүмкін. Ал бұл жағдайдан шығу жолдары қалай? Апатия немесе күйзелістен қалай шығамыз? Мотивацияны неден аламыз? Ең біріншіден ұйқыңызды дұрыстаңыз. Адам үшін дұрыс ұйықтау, демалу өте маңызды. Егер біз денемізге тұрақты және толық күш-қуатты қалпына келтіруге мүмкіндік бермесек, бұл жағымсыз нәтижелерге әкеледі. Ерте жатып, ерте тұруды әдетке айналдырыңыз. Сонымен қатар, күйзеліске ұшыраған кезде сіз күні бойы жата бергіңіз келуі мүмкін. Алайда мотивация алу және күйзелісті жеңілдетудің кілті аяғыңызды жерге қойып төсектен тұрудан басталады. Екіншіден, дұрыс тамақтаныңыз. 12 жыл бұрын эпидемиолог Фелис Хака қантты тазартылған көмірсулар мен фастфудты көп тұтынатын әйелдердің депрессияға жиі шалдығатынын анықтаған екен. Ал бірнеше рет өткізілген зерттеу нәтижесінде үнемі тұтынатын келген екен. Және дұрыс тамақтаныңыз. Тұтынатын тағам ми психикаға сіз ойлағаннан әлде қайда көп әсер ететіні дәлелденіпті. Сондықтан дұрыс тамақтану денсаулық кепілі екені анық. Үшіншіден, қозғалыңыз. Қозғалыс бұл өмірдің қарқынында болу. Таза ауада жиі серуендеңіз. Жай ғана сыртқа шығып серуендеу мотивация деңгейіңізге айтарлықтай әсер етеді. Спортпен шұғылданыңыз. Жаттығу жасаңыз. Жаттығу мидағы эндорфиндердің деңгейін арттырып, өзіңізді бақытты сезінуге септігін тигізеді. Сонымен қатар, Кембридж университетінің американдық ғалымдары спортпен шұғылдану созылмалы күйзелісі бар науқастарға көмектесетінін анықтаған екен. Төртіншіден, оптимистік көзқарасты ұстаныңыз. Барлығын тек жаман жағынан қарау бұл да күйзелістің бір себебі болуы мүмкін. Зерттеулер көрсеткендей, күйзеліске ұшыраған адамдар өздерінің жетістіктерін төмендетеді. Алайда өзінің өміріне қанағаттанған адамдар да күйзеліске ұшырағандар сияқты сәтсіздікті, қорқынышты, үрейді, көңілсіздікті сезінеді екен. Бірақ олар бұдан апат жасамай, өмірде ақ пен қара бірге жүретінін түсінеді. Бесіншіден, жаңа іспен айналысыңыз. Яғни өзіңізге хобби табыңыз. Қызығушылықтар мен хобби адамның